Hayırlı kiş, hürmetli cemaat. Kile yatqanda anda qor basqan yolni salqınша. Бұлай бүгін бик алай қорқыныш түгел әлі бізге 31 градус деп суық білен қорқытқандар ие. Не барысы 16-мы шында кетіп барам да қаршыма келе бір үлкен яшта ханым енді мана внучкасы енді келе бірге. Ол балалар бит шатланып кетіп барға тиіш. Алар бәлки шушында болғандыр. Ол внучкасы енді ұнық көңілсіз шундай ярты бейті яртынан да көбірек қапланған, көңілсіз, кайфы жоқ. Шунда ойлап қойдым. Теге университетте оққан шақта әлі айтқан ем, хиялланып берген ем, Чукотка білән Рыцхейларын китапларын оқып, хиялланып, нендей романтика. Анда енді талант, ол талант қайда болса да моторлап язған, қызықсынып кетесің. Әлі сен киноға бармасаң, біреу бет мақтап сөйленшіктір, шында қызғанып қоясың, неге мен бармадым деп. Барсаң, ол бір қызығы да жоққанын. Шун кебек бұл Чукотка. Енді 5-ші курсы тамамлағанда деканатқа қарасам, тоқтасында ілініп тұра иғлан Чукоткаға Лаврентия изгі. Жоғаны Святого Лаврентия утрау ұлтығы Американықа, бұл ярым утрау Лаврентий, Лаврентий ісімні. Шунда газетка шақыралар. Алдан яри рахмет медицина қызметкері бір меңа университетта мені қиялын ешткәш. Жоқ, сеңа ярамай, неврит білән, анда салқын тиерді, нәрседір қорқытып бармадым мен. Соңыдан енді шатландым бармағанға. Чөнки қазірді міне анда угольный копия деген ташланған бар. Уэленнің қаршысындағына бір шәһәрме, мәселен Чукоткада тағы нәрселер анда Певек деген анда бір аларның бір нәрсе деген бір кішкене бір хайкалдан башқа һәм ширкау мекен, ширкаулар түзіп қойғанлар енді. Хатта шул әлі Уэленда, әлі Певекке келген Алексима, әлі бұл Кириллмы келіп шаққан. Шунда видеосында хатта қараған ем. Ширкауын ашқанлар. Ондан башқа бір нәрсе жоқ. Көңіл үшін бір нәрсе жоқ. Шунда қараған ем картада 700.000 квадрат километр майданы не барысы. Халқы ілік 50.000-ға яқын болған. Қазір не барысы 47.000 қалған. Көрдіңіз ме? Рыба ищет где глубже, а человек где лучше деп айтым бар орыс халқында. Бәлки шул дұрыстыр бұл хақта да. Шул айтасың келе. Сызғаннар алар. Сызғаннар жамағат. Шунда да сызған болсалар, шуннан қошқан енді міне. Сызған деп моторғын айтылар біздің халықта. Бірсі хорлап yazмаған міне. Кіріп шығам мен. Қойсы уақытта алдынан интернетқа кірам да. Қой әлі мен айтам. Қараштырым әлі. Ол міне мен уақытында арқалықта қалмадым. Нешік тұралар екен видеоларды қарайым мәселен. Тағы шул Чукотқа кетмен Сахалинда қалмадым. Түрлі елінің түбәкілерінде. Мен айтам, бұлар хорлардыр енді қазір міне. Яқшы біз кетіп қалдық міне. 150 бүг қаштық деп уақытында. Жоқ. Алар хаммасы жамағат
Бұл кіріс сөзім ұзынырақ еді, ғафу етіңіз. Мен аны бәрібір түп темадан шетке ұзымым енді. Шуны айтасы келе. Бірсі яманламаған, міне, шулай ауыр тұрмыш болды, ұшамады деп. Жоқ, алар нәрсе дейлер, ностальгия дейлер. Біраз сағынып, мұңсуланып, мұңсу шулай сағынып, хаммасы яза. Міне біз аларды бір тату яшадық, шулай бізде көңілі болды деп. Хаммасы анда. Міне сағынабыз. Әлі қатта мен қарайым кімдір шул ташланған ауылларын да бір машина белән узып видео төшергән. Шуны хатта алганнар да ниткәннәр инде, язганнар. Менә минем мәктәбемне күрдем. Нитеп шатланып киттем. Без шундый бәхетле яшәдек. Җәмәгать, беренчедән бу аңлыйбыз инде. Беренчедән бурын ди нәрсә электи кызлар да шибәррәк булган ди. Qarda ağıraq bulğandı, yıldızlar da yaltıraq, kübrək turğandı. Şun kibik, ol şaqda həmməsi indi motorraq, yaxşıraq bulğan idi. Anı mazaqlap aytələr. Bulay birisi də qaytmay bit şunda turğa. Ol zamanda cəmiyyət, xalq bizdən sotsializm buldu, tərbiyələndi. Bir şartlarda şunday тәрбиеленді, хаммасы бір-бірісіне яқын дос болған шекілі. Міне мұнда сөйлейлер, хатта көршілер 6 бина алдынан де 5 қатлы 8 подъезд, 5 қатлы йорт. Шунда хатта яңа елда де 6 шыршы қоялар де кішілер алып өз ақшасына шуны де шунда де қоялар еді. Хатта шунда көңілі түн бойына үйге кірмеші Вақыт уздыралар көңілі деп сөйлейлер. Қазір бірсі бір шыршы қоймай, сен шығарып қой, бірсі яуырлап кейті, тігі іт келіп бет, аяғын көтеріп бір нәрсе кете бет. Бәвелін ағызып. Шын шекілі бірсі исірік келерді, ашу келіп, анын тұрмышы ұлмаған бұлғаш, ол ашу келіп тұтырдайынды. Бұзып ташылар, бір нәрсе қазір шу ихтимал шунды кішілерден. Алар усал қазір. Әлік алай болмаған, чүнки нешіктер ол айырым ол темаға сөйлермін. Қысқасы шул, ол уақытта идеология шунды болған. Телевизор, ол уақытта интернет болмаған, халықны бұзырға. Телевизорда кино хаммасын тәрбиелеген. Міне шушынан мен Uzub кетесім келе біздің милли темаға, халқымыздың темасына. Міне кімдір аптырап қала, некте міне бізде, міне шушы татарлар де, андай барасың де, алар сеңа шотланмайды, есі де кетмей аларынан. Алар бет біздің миллет, бір миллеттен бізде. Міне сіз аны, мен әлі ұзырақ біраз шуны сөйлермін, әсіз ішігізден ойлап қарағыз, аны нендей сәбәплері міне, нендей сәбәплері. Мен енді сізге орысша айтмышы подсказка алдан беріп қойдым енді. Подсказка, тігі, что где, когда да була бет, сұрау алдынан бір шул мағынасы яқынырақ шуны сөйлейлер, міне қызық нәрсені сөйлейлер, бір нәрсені кіші шунаға ихтибар етіп, тиіренірек ойласа, шунда тігі подсказка деп аңлайынды шуны. Шунда айтасы келе. Нек міне біздің барасың, әлі мен айтасың келе, менің видеолар бар, қайда болғаным. Қайсылары мәселен Таджикистанда татарлар шатланып тұралар. Бұтан қазірінде дәулетлер, анда барасың, бек ислері кетмей. Урташа, нешегенде урташа да бұлайынды шундай мезгіл. Мәселен, неде Орал шәһәрендә болдым. Анда татарлар шатландылар, шейлер ішіттілер. Хатта барып анда бір нешесі қаридыр әлмен, сәлем аларға. Шуны айтасы келе. Алар жәмәғат, ешмасам, нәрсе дей? Әлік айтканлар ашық ес, ипетус, ашық ес. Қазір айтасы келе қойсы вақытта, шәйіне шірттілер. Ең бірінші шул татарға шул керек. Шәй шіртселер, ол құрмет еткен бұлайынды.
Айтасы келе қайсы уақытта шәй болмаса да ашық yüz айтырайым қазіргі уақытта біз қанағат міне ашық yüz тәмлі сөз ашық yüz тәмлі сөз шуларны айтсалар да шуны ашық yüзні көрсетселер де менімше жамағат ол мені қанағатландыра. Мен шуны болдым енді Урал шәһәрендә анда татарлар ноғайда болды бик шатландылар. Ашықтан ашық менің тіләшәкләрін үтәділер, жырлап та берділер, матур гына сөйләп та берділер. Шунан соң инде шәй дә китереп берділер. Анда инде кайтканда кафега кіріп, анда да зирәк утырып кофелар ішіп сөйләшеп киттек. Таныш булмасак та арасында не барысы бірсі таныш болды. Мен мыңда инде әйтәм 2007 елны барган шақта шунда татарлар шунда ветераннар десе була жиылган, шунда утырганда мені аларның біреу юбилейі болды, шунда шақырдылар. Шунда мен енді мұнда жиылышта сұрадым, әйтәм 7 жылында келгенім, бик яхшы қонақ еттілер, қаршы алдылар. Шулай көңілі отырдық. Арағызда бірсінің хатырында бармы? Бір кіші шықты, мен бет ол, менімде әлі юбилей болдым де, міне нешік көңілі. Вот, шуны айтасы келе. Мұнда екінші түрлі татарлар мәселен. Білмейм, міне Чукоткада нешік алар. Бүтән дүнияның төбәкләрендә мәселен бір елде болдым. Әйтмейм аны, шынки ғайыпләргә яратмайм мен аны. Мен кайсы вакытта шул видеоға төшерәм дә, бір сүз яман сүз әйтмәйм, чөнки татарны күрүгә шатланасың да, аларны инде хорламыйсың да, яманламыйсың да, шул булганына шатланасың да. Теге әйтәләр, ата-ана ди, бигрәк тә ата ди, ул ди ашулана ди, баласына ди, ул баласынан көтәмеләр шушындай булсын дип, баласы икенче төрле, киресенчә ди. Әби бабайлар алар онығына бик шатлана ди. Чөнки тик булганына тик шатлана. Шул шикелле кайсы вакытта әгәр дә җәмәгать шул кайсы вакытта сез шундый теге өметлегезне агартмаса, ул сезнең милләттәшләр теге шул бабайлар оныкларга шатлана бит, булганына, шул кебек булганына үзебезнең милләттәшләр шатланып калмасагыз инде кайсы вакытта. Чөнки аңларга кирәк. Ул кешедән кайсы вакытта тормый, кайсы вакытта тәрбиядән тора ул җәмәгать. Безнең гаиләдә мәсәлән ничә баланы үстерде әни, мен әле ашуланмасалар, кайсы вакытта кабатлап сөйлим. Нигә сөйлим? Минем бит 100 мең кеше карамый, 10 мең кеше карамый, урысча 1 мең кеше карый, 2 мең, 5 мең, 10 мең күп булса, анда да әле казакларны мактасаң, тугандаш халыкны, алар казак рәхмәт бик күп карый инде. Берсе язган, ага, абый, татарча әйт, біз аңлыйбыз дип, мен татарча сөйлим, кызганычка каршы. Урысча мен казак хакында сөйләсәм, аларны мине 6-7 мең, 10 мең кайсакта карый, татар телендә ашыкмыйча сөйләсәм дә, кызганычка каршы казаклар бәлки мине бик карамыйдыр әле. Шуны әйтәсе килә җәмәгать. Ул булдың шул җирдә. Мәсәлән, безнең авылда ишеттең, кем монда кунак шул? Безнең балачакта әтияни, шул әйтәсе килә, гылалар хакында сөйлидерим. Узып киткән кешене алар кунак итәләр, милләтенә карамыйча, улакта дин булмыйдыр инде, милләт күбесе шул милләтенә карамыйча, алар шул кешене кунак итәләр, хөрмәт итәләр, хатта мен сөйлидерим урыс телендә. Видеоларда бар. Кинога сораусыз качам, чөнки әти мәрхүм бер генә җибәрә, икенче җибәрми. Мин нәрсә бездә телевизор юк, күзне буза, кино, урок дәресләребезне әзерләргә вакыт калмый дип, әтияни ачуланып телевизор алмыйлар безгә. Шуңа күрә урысча әйтмеше зрелище кирәк. Бар чауып барасың кайтканда инде. Хәзер кайткач әти урышыр дип курка-курка, титрәнә кайтып киләсең. Менә теге урамда я
ауызшы тігі, я балықшы Оренбурдан 120 шақырымы бізден, әлі көбірек ме келген күз күні қоя қонырға білмей салқын. Шуңа көрі мен аны тұтамда қолынан я орысмы, я татармы. Қозақларны көрмедім енді алар. Қозақлар ұзған қозақ халқы бізде қонақ болып кетедір. Аны қатта айтасым келе, ол кетіп барғанда сұрайлар кімді мұнда қонырға болады. Көршілер хаммасы біздің үйге көрсетелер. Әлі бір уақыт айтқанем, менің мастерскойға әне мәрхум жібергені, балам міне шушы запчасть ясасы, шулай деп. Абыйыңды мен айтам, алар бізде туған, мүшінкі Қазақстанда біздің енді қазақша немера дейлер, бізде племянник, ұнты мен нешіктір бір туғанның баласы деп, шу племянник. Шулар Қазаққа үйленіші бітті, Қазаққа шығып, шуға көре мен айтам, алар арқылы туғанлардыр енді. Қазақта бітәлі 15 буынға қадар туған деп санала. Аны хақында анекдот та бар әлі, Гитлер турындан да пленға іліккен Қазақ. Шул сұра сөйлермен бір уақытта тілесәгіз. Қызық енді шул. Шул бәлки аларын туғанлары келгендір деп, біздің әтияне аларыны құрмет етіп, қабыл етіп айтсам, әне айтты, жоқ, ол шет кіші біз әні бірінші шапқыр көріп тұраз. Әне айтам, неге шулай, әлі білмеген кішілерге рызықта, қондырғада орын қатта тігі машинасына запчастьта, ол әне мәрхім айта, балам, бүгін мен шет кішілеріні қонақ еттім, ертеге мені балаларымы бір жерде қабыл етелер де. Ну, хақ сөздері болып шықты, шынки мен дүнияның түрлі түбәклеріне барған шақта, тігі журналист бұларға әр жерде мені көбісінше қонақ етелері, қатта мені Гагаузия, қызғаншқа қаршалар татарша білмей, Гагаузларға айырым рахметімді білдіресін келгені. Қазақ халқы аңлайды, қазақ халқына екінші бек айырым зор рахмет. Шул айтасы келе. Шул міне біздің йұртта қоналар е. Айынды туғанларым, бір туғанларым мәселен, енді бек біранзырас саранырақ болса да, мен әлі біреулері білен бәқәсіләшіп, орамда танымаған кішіні алып бара алам аны йұртына, үйіне ол құп шығармай шәй ішетіп жібәрі. Шүнки, жемағат, шүнки мен төп темадан шегінмәдім, аны енді ойламағыз. Шүнки тәрбиеленген шундай шартларда, міне біздің татарлар түрлі түбәкте, мәселен, Өзбекистанда ал, Қырғызстанда ал, Таджикстанда ал, алар қонақшыл халық арасында яшап, алар қонақшыл сәләтін ме, сыйфатын қабул еткенлер татарлар. Шуға көре алар енді ішінен қайсы татар, мәселен, қонақшыл болмаса да, ол сол шартларда тәрбиеленген. Міне менің туғанларым, мәселен, қайсылары, бір туғанларым да бар, қазір де бар қайсылары, мәселен, бек қонақны яратмаса да, әсін әлі қояны танымаған қонақны әйтмейше кетір, ол бір сөз әйтмей, қатта бір уақытта Кавказдан келген, енді біздің милләт та түгіл, біздің дин де түгіл, қатта біздің дин де түгіл, туғандаш халық та түгіл, әйтмейменде аңлайсыз енді. Аны міне қайсы бір милләтті яратып жетмейлер, мені міне қарайлар. Әйтмейменде Түркі дәулетті алар біліп тұралар енді. Хатта шул аларының дұшманы бір бар. Дұшманы бар, шул дұшман деп санаған жерден шунан келген әлікалар, шунда біздің ауылда, шуны абыйым кетіріп, мұнда ол алар татар күрәшілерге үйленіп ауылда біздің, шунда енді абыйымның бір бурчы болған алар алдынан алып келіп, апама мұнда қалдырды қонақ етіп. Апам шуларны қонақ етіп ятты. Міне шуны айтасы келе, чүнки ол тәрбиеленген шундай шартларда қонақшылықта. Шуға көрі айтасын келе. Ол тігі бұрынғы заманны мақтылар. Чукоткада қонақшыл болғанларdır. Қазір барсаң, бәлки алай сені енді аэропорттан қаршалып, айда деп үйге шақырмаслар. Енді мен шул ойлап тұрам. Сахалинда да болды, мақтарым нешек анда қатта редакция ішлеген кішілер мен білен. Бір ұрыс малайы қатыны нетейкен, кеткен, ялкынны мені редакцияда ішлеген. Шақырды, пирог пішірем, келзен қарды. Тігі айт сөйлеген мен Урыс Емельянов
Ул хатта өйіне апарып шейлер ішіртәдірие. Шулай айтасы келе. Арқалықта болдым, алар татарлар редакция эшләгән шақырды үйіне. Бір қазақ журналист инде ул китабын сатырға, записки Пиквикского клуба үйіне апарып, китабын сату алдынан сыйлады инде. Бу татарларда арқалықта мәселен ғайлә ул қунақ иттілер. Чөнки алар электән шул тәрбияләнеп киткән. Хәзер җәмәгать капитализм кызганычка каршы. Ул менә ник инде менә әйтерсез Советлар Союзында тегендә мәчетне сезгә күрсәтим дигәнем, онытып киткән микән теге янында узып киттем. Ник менә әйтерсез ул вакытта бит Советлар Союзында безнең ничек инде гадәтләрне тотырга, гореф-гадәтләрне шул тыйып торганнар, алар бәрбер аны татарга шатланып бераз кунак итеп ачык йөз белән каршы алган. Хәзер капитализм инде хөкүмәт кысмый, мәсәлән, гореф-гадәтләрне, ник менә татарлар гореф-гадәтләренә кайтып, шундый кунакчылык күрсәтмиде. Минемчә, ул сәбәп шунда, җәмәгать. Ул вакытта Советлар Союзында человек человеку брат, друг, товарищ, брат дип тәрбиялиләр. Инде кем инде тыйыр инде синең мәсәлән үзеңнең татар милләттәшеңне сыйларга, анарга шатланырга, чөнки ул теге урысча әйтмешли вписывается в общую картину, в общую стратегию, в общий нәрсә инде принципны нәрсә дип әйтергә инде шунарга кирип тора инде ул мәсәлән в рамках дип әйтергәме инде вписывается в рамку идеологии советского человека. Кунакчылык җәмәгать. Хәзер капитализм, хәзер инде ничә еллар дәврендә телевидениедән мәхрүм булган безнең татар халкы, ана мин Екатеринбург, Свердловск булган чакта Маяковский паркында татар кызларын күрәдерим. Алар кулына магнитофон тотып, татар җырларын тыңлап, чөнки алар Башкортстандагы татар районнарына килгәннәр, сусап, милли мәдәниятне сусап, алар шул җырларны кышкыртып тыңлап йөриләр. Шунда күрдегезме? Хәзер инде телевидение бар, Аллага шөкер, мәсәлән. Шуны әйтәсем килә, телевидение булса да, аны карамастан ничектер тәрбия бетте. Ул белмим, гаепләп әйтәсем килми, тәнкыйтьлисем килми. Инде безнең Татарстан новый век дигән яңа гасыр таралган инде. Хатта чит илләрдә карыйлар аны. Берсе дә мәсәлән менә тапшырулар, менче исемдә юк, менә тапшырулар. Шундый безнең татарның халкының нигезендә электән гасырлар буенча урнашкан шундый гореф-гадәтләре безне сакларга, яңартырга, көчәйтергә, кудрәтләтергә, ничек дип шул теге кунакчылыкны үстерергә дип күрсәтергә шул кинолар. Күпме менә җәмәгать безнең Татарстан кино чыгарды. Теплые ветры древних Булгар дип, Мансуровмы, гафу итегез хата булса, кем әле тотынган? Кая ул кино җәмәгать? Кая ул кино җәмәгать? Татарстанның нефть акчасы юкмы әллә? Акчалары юкмы? Хәерчеме безнең Татарстан? Кая татарлар халкында кинолар кызыксына торган? Ул бит татар арабызда, татар арасында мәсәлән булмаса, шундый инде талантлы уңган кинематографистлар мәсәлән җәмәгать, бит бүтән милләтләр арасында бит була. Акчаң булса, алар инде ничек оста уйныйлар татарны, хатта өйрәнәләр татарчалар. Әгәр дә түләшәләр. Мин аны бик тирәнрәк шушы теманы яктыртасы килми, чөнки мин аны бу темада мин шул Татарстандагы бер җитәкчеләрдән бераз сорашып аның мәгънәсен аңласам, ни сәбәпле шулай булган дип, шунасын бәлки тирәнрәк, киңрәк бу теманы ачыктан-ачык сөйләрмен. Хәзер шул тик сорау гына, сорау кебек кенә шундый
сұрау кебек кенә шуны сезгә тапшырасым килә. Ник менә ничә ел арасында бер булды мультфильм. Ниндидер бер мультфильм ясадылар бит әле. Мырау Батыр дигәнме? Ансы Татнефть акча биргәндер бәлки. Соңгыдан кызганычка каршы бер шундый мультфильмнар белән тәрбияләргә була. Безнең анда-санда чыга инде бер әкият, татар әкиятләре. Нинди кызык. Ник безнең мәдәниятне шулай популярлаштырмаска, бүтән халыклар карасыннар. Әнә бүтән карыйсың кайсыларда ничектер матурлап үзләрен күрсәтәләр, бездә кызганычка каршы юк. Әллә җәмәгать безгә тыялармы? Мин әнде булай мазаклап сорыйм инде. Тыймыйлар. Монда чөнки канунны буза торган бер нәрсә юк. Гырыф-гадәтләрне саклыйбыз дип шунда бит була бит. Мәсәлән, төшерергә шундый бер кызык мультфильмнарны, әкиятләрне, киноларны халкыбызны күрсәтергә. Хатта менә СССР чорында нинди таралган, популяр булган кино бар. Нәрсә булды әле? Джентльмен удачи. Без бит СССР чорында кызганычка каршы Раднер Муратов теге Василий Али Бабаевичны уйнаган белмәдек бит татар икәнне күрдегезме? Бездән яшереп тордылар, сер итеп. Ник шул менә безгә хурланырга бер атасы Татарстанның өлкә комитетының беренче саркатибы булган хатта. Ул атасына каршы чыгып актерга укырга киткән инде, артистка. Ник менә без шуны белми тордык. Шакуровта рәхмәт инде, Сергей Каюмович тик ул СССР чорында бик үзен күрсәтмидер. Хәзер инде әзрәк теге безнең Татарстан хакында сөйли башлагач бүтән илләрдә. Ул мин татар дип бераз рәхмәт үзен күрсәтә башлады. Фарид Башаров мәсәлән, Алсу, алар инде хәзер бераз үзләрен күрсәтә башлады. Шунда да кызганычка каршы менә сезгә ничек менә тыйла ничектер татар жаны брат җитми тора. Татар жаны җитми тора. Ничектер менә тәрбияләр алыгзалар. Сергей Каюмовичны кем тәрбияләгән? Әнисе тәрбияләгәндер, әбисе инде кем? Нинди шартларда тәрбияләгән? Аны мин сезгә әйтә алмыйм, чөнки мин танышта түгел, үзенчәлекләрен белмим. Менә исеме бар. Белмим менә, мин аны мәгънәсен белмим, исем бар, җисеме юк менә, нәрсәме дип әйтәләр. Мин аны мәгънәсен аңласам бер вакытта кулланыр идем шул әйтемне. Әйтәсе килә. Исем бар кызганычка каршы. Ансы да яхшы инде. Кызганычка каршы мәгънәләре күренми. Чын татар мәгънәсе, тирән халкыбызның гырыф-гадәтләре ялкытып торган шундый адәмнәр. Алар интервью биргән чакта да бер нәрсә әйтсә, мәсәлән, кайсы ниләр әйтәләр, урыс актерлар мәсәлән, менә шунда булдык, татарлар безне кабул итте, бик ачык халык безне хөрмәт итте, шулай ди, үзебезнең татар актерлар танылган, кызганычка каршы аларны күренми дә. Бераз тик Алсудан ишеттем, менә шул теге телевидениедән әбисе тәрбияләгән. Алар бит менә аларны теге фанат дигән, фанатлар тыңлап тора. Кабул итәләр һәр сүзне ышаналар. Хочу быть похожей на Алсу дип кайсы тотына берсе, татар телен белмәсә дә. Әгәр дә безне шул Алсу мәсәлән, мин шын татар дип бераз теге кинода нәрсәм үзен күрсәтсә, безнең гырыф-гадәтләре безне күрсәтсә, әле хәзер Аллага шөкер, әнә теге ниләр безнең хоккейда, конькида шу бириләр, алар инде күрсәтәләр үзләр. Менә монда бер адәм инде күреп алды да, мин видео төшергәнне миңа комаушалыйсы керә әзрәк нәрсәдер. Вот, шуны әйтәсез, җәмәгать. Инде бераз онтып та киттем фикернең җибен югалта башладым. Сорау кебек бирә, шуны тапшырасым килә. Безне танылган татар халкының танылган адәмнәре, алар бик шактый диләр, күп бит алар, күп. Менә мин катнашкан узган ел, 22нче елнымы татар конгрессының съездында. Ни хәтле фамилия бар, исемнәр бар, танылган. Күпме алар өлеш кертәләр.
халқыбыздың аңын оятырға шултық. Қонақшылық, ғұрып-ғадатларны сақлау, қоллану, мәдениетімізді сақлау, үстіру. Көп балар, алар енді қайдадыр шығыш ясылар, қошқанша алар бит. Міне мен мәселен жамағат қайсы вақытта ол міне нәрсе өзіме ұши, бәлки кімгедір ұшап жетмәс ол тіге қайсы жетекшілерге. Мен енді саясатны қағылмайм. Мен айтасы келе міне бұта нәрселеріне. Мен айта алам шын көңілден, чөнки мен мұстақил бір яғынан ойласам тіге фикірлерімде мұстақилдік канунны бұзмасам, менің мұстақиллігім бар. Алар мәселен ол орысша айтмышлы қайсы вақытта пригреты властью қата айтқан болса ғафу етсінлер. Шонардан түгіл мекен ол? Шонардан түгіл мекен? Әлләттігі жетекшілерден жылылық азайып кетірді ме деп қорқалар, бір дұрыс айтмасам деп. Анардан мекен? Міне шол теманы бір тұтып давам етесім келе, шолар сұрау рәвішінде аларға хаммасына тапшырып, қоя біздің нәрсе зияларыбыз, танылған татар зияларыбыз. Ау, қойдасыз, қойда сіздің жәмәғат, қойда сіздің жәмәғат іш жемішлеріңіз, қызмет жемішлеріңіз, ижади жемішлеріңіз жәмәғат қойда халқымыздың тәрбиелей тұрған. Сіз бит оңған кішілер мені, біз көріп тұрабыз, неше қатта ұста сөйлесіз. Қайсы заманда тыңнап тұрасың, шатланып, мінән енді біздің шәхіслеріміз бар екен деп. Қойда сіздің қызмет жемішлеріңіз жәмәғат. Мен енді шол түгі біздің танылған зияларға мүрәжағат етемейді. Ол мені сұрау болып қала, қызғанышқа қаршы. Шуна сұрау бола қалғанға, шуңғы сәбәплі мен аны тағы мүмкін болса давам етірмін. Қазіргілі сау болашыз келе, шөнкі бек салқын. Чукоткаға ярегіме айтам кетмегенім. Түгі әне марқұм бізде татар халқында. Міне мен китапларын қарадым, әйтімлер бар. Мен дистелер, yüzлер болмаса әйтімлеріні сізні таныштырайым. Ол бір китапта да оқымадым. Бізде нәрсе дейлер, бұғың білен қатып қалырсың дейлер. Тағы бек көбанда шындай әйтімлер, мен аны енді көп китапларыны оқып шықтым, тігі татар әйтімлері. Анда біздің ауылда қолданған, бигерәкті біздің ғайлада, біздің әтияне, біздің тәрбиелегенде қолданған бек шындай әйтімлер. Бір уақытта мені қысқа бергенем, халық қызықсынып қарады. Мен тапсам, бәлки давам етірмін. Шын айтасы келе, салқын бек, Чукотка деп кімдір, анда да әлі 3% ешеген татар болып шықты Чукоткада. Міне шын мен аларыны бір қашан мүмкін болса барып, насып болса қызықсынасым келген. Сіз анда ешмасам тілігізді білесіз ме? Ғұрып-ғадатыңызды білесіз ме? Татар екенлігіңізді сіз аңлайсыз ме? Сезіп тұрасыз ме? Сұқланасыз ме? Но енді ғұрлана өзіңізден қалайынды. Кімден бола, кімден болмай. Енді татарлығыңызды нешіктір өстіресіз ме? Татарлығыңызды сақлайсыз ме? Шодай сұраулар көп енді. Түрлі дүнияның түбәкләріне таралған, қайсы иллерде, мәселен, шул Финляндияда 1000 татар не барысы, әтіллері сақлап қалғанlar, әлі 500, мен хатадыр. Нью-Йоркта, мәселен, Нью-Йоркта ма, қая Америкада, Нью-Йоркта 1000 де, әлі Финляндия 500, әнешік алар үстілінде, алар хатта сабантойларын ұздыралар. Біздің бар илінің түбәклері, қайда, мәселен, бірнеше мың татар, алар қызғанышқа қаршы татарлығын сезмейлер. Бұл да енді айырым темадыр. Соңыдан енді антурында сөйлерге болады. Енді тамамлап айтасы келе. Жәмәғат. Кімдір айта,
bütün халык, bütün нәсел түгел инде, кавымы, bütün халык дөньяда туган ди. Ә без бит татар бигрәк тә якын туганнар. Менә мәсәлән, мин инде чагыштырам Оренбур өлкәсе татарларын белән. Алар бит вакытында Елизавета чорында Оренбурның янында гына, мәсәлән, Татар Сарыкташы дигән авыл оешкан. 1748 елны Елизавета II патша әби инде, патша гына инде, ханым ул. Шул вакытта урнашкан татарлар. Соңгыдан Екатерина әби патша чорында күпме татар урнашкан. Алар бит җәмәгать бүтән милләтләр белән кушылып югалмаган, хатта безнең авылның бер читендә урамда татарлар тырышады, ул теге Татарстаннан килгәннәре Татарстанга барып, шуннан керәшен булса, я безнең мусулман татар, алар керәшен татарымы, бәрбер керәшен ул Татарстанга барып, шуннан авылларыннан кызлары кайталар, ә безнең күрше авылга барыпмы, үзебезнең авылдан шунда тырышалар табырга. Инде бик сирәк шундый катнаш диләрме инде гаиләләр, никахлар. Бик сирәк. Бигрәк тә бүтән дин әһеле белән, бүтән милләт кешесе белән сакланып калды безнең авылда. Чөнки рухы көчле булды. Әле шигырьне укыган мин 3нче көнме сезгә? Кичәме, 3нче көнме? Татар, кайда синең рухың дип бер егетнең шигыры 4 юлын шуны әйтәсе килә. Татар рухың кайда?